Сайлау алдында мемлекеттік қызметшілерге, шетел азаматтарына және комиссия мүшелері мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне үгіт-насихат жұмысын жүргізуге тыйым салынады. Егер журналистер қауымы аталған науқанға қатысқысы келсе, онда жұмысынан уақытша кетуі қажет. Яғни бір айға еңбек демалысына шығып, кандидаттың сенімді өкілі ретінде насихат жұмысын жүргізе алады. Есте сақтар тағы бір жайт: үгіт жұмыстар аясында сайлаушыларға тегін тауар таратып, лотереялық ойындар ойнатуға рұқсат жоқ. Сондай-ақ үгіт плакаттарында кандидатпен бірге есімі белгілі азаматтардың суреті жарияланса, міндетті түрде сол адамның рұқсаты болуы шарт. Сайлау алдында қандай мәселелерді ескеру қажеттігін бүгін орталық сайлау комиссиясының хатшысы Бақыт Мелдешев айтып берді. Оларға бөлме беру керек, жай беру керек, ол жайлардың бәрі әрине бәрі бірдей болу керек. Бір кандидатқа бір мекемеден бір жай берілген жағдайда сол жайлардың бәрі келесі кандидаттарға да беруге міндетті. Небір плакаттар жасайды, әр плакаттың өзін жасағанын өзінде төмен жағында қандай қаражаттан неше қай типография қанша қаражат бөлінген бәрі болу керек. Демек, үкіметтен берілген қаржының әрбір тиыны қатаң қадағаланады. Мәселен, сайлауға бөлінген 5 миллиард 341 миллион теңгенің 70% комиссия мүшелерінің жалақысына жұмсалмақ. Қазір жерлердегі 10 мыңнан астам сайлау учаскесінде 70 мыңдай комиссия мүшесі жұмыс істеуде. Оларға ең төменгі 3 жалақы мөлшерінде айлық төленеді. Қалған қаржы автокөлік, байланыс және өзге де шығыстарға жұмсалады. Бұл қаражатты жергілікті комиссияларға бөліп уже жібердік. Қазіргі кезде жергілікті комиссиялар өздері жұмыс жасап жатыр. Маусымның басында бұл кісілер маған барлық осы жүргізген қаражаттардың есебін беру керек.